Ардақты ардагерлер, сіздерді ұлы жеңіс және отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Аға буынның ерлігін құрметтеп, соғыс зардаптарын ұмытпау біздің міндетіміз. Біз ұлы жеңіс пен отан қорғаушылар күнін қатар атап жүрміз. Өйткені бұл рухы жағынан бір-бірін толықтырып, ұрпақтарға өнеге қалдыратын күндер. Кешегі жаудан қорғаған сарбаздар мен бүгінгі елдікті сақтайтын әскерге қандай құрмет көрсетсек те жарасады. Әр отбасында қанды соғысқа қатысып, ел мен жерін, болашағын қорғаған батырлар бар. Біз де ардагерлер ұрпағы ретінде бұл күннің қадір қасиетін жоғары бағалаймыз. Құрметті ардагерлер, өнегелі ғұмыр кешіп, бейбітшілік, болашақ үшін тер төгіп, қанын да, жанын да аямаған ардагерлерге алғысымыз шексіз. Олардың майдан даласындағы ерлігі бүгінгі ұрпақ үшін нағыз үлгі және тәлім тәрбие. Дендеріңіз сау, ғұмырларыңыз ұзақ болсын. Өсіп келе жатқан ұрпақтың рахатын көріңіздер. Аман сау болыңыздар. Махаббат қайрат екеулеп шымырлатқан денені, көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі, көк тудың желбірегені. Елдіктің асқақ өлеңі, жан жаққа тартпай қазағым, бір сөзге жинал дегені.